Таңертең балам мама деп шақырған соң кухняға кірсем, тарелкалерді осылай сындырып тастапты. Сонымен сыпырдым, артынан пылесостап, тазалап бітем дегенше біраз уақыт болды. Жолдасым да аруыңқырап қалған. Оған күштілеп өз қолыммен лағман жасап берейін деп бірінші қамырымды илеп алдым. Кейін холодильникті ашып қарасам, бірақ картошка маған қарап тұр ғой. Сонымен не бар, соны ашып дайындай берейін дедім. Выходной болғаннан кейін үйдегілерге осылай кекс пісіріп берейін дедім. Қамырым тайған қапты, осылай барлығын кесіп аламыз да майға ұнатып бетін жауып дайындап кеттім. Сонымен балам екеуміз магазинге барып қайттық. Садикке баратындай сумкасын тастамайды ғой, шіркін, өзіне керек заттардың барлығын алып алды. Сонымен бір пакет болып осылай үйге келдік. Балам компот ішем деген соң свежий ягодалардан компот жасап жатырмын. Енді подливасын дайындаймыз. Ең алғаш етімді қуырып аламын. Миым ашып жүремін деп осылай сүйек салуды ұмытып кеттім. Артынан пияз, чеснокты да салдым. Сонымен редкамызды, сәбізімізді салып қуырып алдым. Барлық қатырып қойған перцімізді, осылай томатымызды, помидорды салып қуырып жатырмын. Балам жағаласып жүріп, әйтеуір қамырды әйтеуір дегенде жайып біттім. Кейіннен уже подливамды дайын болып қалды. Қамырымды да осылай салқын суға бірінші түсіріп аламын. Кексім де пісіп қалды. Күйеуім де қашан піседі әйтеуір лағман деп, лағманым да дайын болды. Сонымен екеуміз жақсылап отырып осылай лағман ішіп жатырмыз. Осылай ашық осып іштік. Кейін бір қора осылай посуданы жинап әйтеуір біттім ғой. Сіздердің выходной күндеріңізде осылай өте ме? Жаза кеттіңіздер.